Елімізде шағын және орта бизнесті тексеруге жариялаған мораторийдің арқасында енді бұл саланың екінші тынысы ашылды. Әсіресе орта кәсіпкерлер үшін жұмыс істеуге қолайлы болмақ. Қазір еліміздің аудандары мен алыс ауылдарында 5-10 адам жұмыс істейтін шағын кәсіпкерлік аяғынан енді тұрды. Сондықтан президенттің құзырлы органдар тарапынан бұл саланы қадағалауға тыйым салуы дер кезінде қабылданған шешім болды. Бұл Талдықорғандағы тігін цехын ашқан жас кәсіпкер Нигмат Шенгелбаевтың пікірі. Бұл жұмысты биыл ғана бастаса да, оның қарауында қазірдің өзінде 20 тігінші бар. Мамандарының тең жарымы кембағал жандар. Облыстық саңыраулар қоғамының өтінішіне сәйкес, сол мекемедегі жұмыссыз қыз-келіншектерді еңбекке тартқан. Нәтижесінде мүгедектер тұрақты жұмыс тапты. Цех негізінен өнеркәсіп саласы жұмысшылардың киімін тігеді. Кәсіпкер болашақта кәсібін кеңейтіп, фабрика ашуды жоспарлап жүр. Ал елбасы жарлығымен бизнесті тексеруге жариялаған мораторий ол үшін үлкен жаңалық болғанын айтады. Необоснованные проверки, все это. Жасыратын жоқ, бұрын әртүрлі қадағалаушы органдар үнемі болмаса да ай сайын бір-екеуі келіп тұратын. Дегенмен қысым болмаса да тексерет, әсіресе өрт қауіпсіздігі қызметі көп келетін. Ал бұл біздің жұмысымызға кедергі келтірмесе де уақытымызды алады. Мораторийдің жариялануы біздің әрі қарай дамуымызға мүмкіндік береді. Біз болашақта цехті үлкейтіп, тек тапсырыс емес, коммерциялық бағытта да жұмыс істейміз. Менің ойымша, азық-түлік саласынан басқасын мүлде тексерудің қажеті жоқ. Егер ереже немесе заң бұзса, әр кәсіпкер өзі жауап беру керек деп ойлаймын.